Армысыздар, эфирде қаржы ток-шоу, оның жүргізушісі мен Қайырбек Баймырза. Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясы бір-бірі халықаралық заң білімін беру ұйыммен бірлесіп, Орталық Азия мен Ресей Федерациясының заңгерлері және студенттеріне арналған арнайы бағдарламаны іске асыруға кірісті. Теңдесі жоба қатысушыларға халықаралық заң нарығында жаңа мәртебені иеленуге мүмкіндік береді. Нәтижесінде өз дағдыларын практикада қолдана алады. Нақтыласам, бағдарламаға қатысушылар ағылшын яки жалпы прецеденттік құқық білімін меңгереді. Сөйтіп, курстардың қорытындысы бойынша Ұлыбританиядағы солиситор, яғни кәсіпқой заңгер біліктілігін Калифорнияда және Нью-Йорктегі адвокат мәртебесін алады. Бұрын-соңды болмаған мұндай мүмкіндікке қалай қол жеткізуге болады? Құқықтық білім берудің дәстүрлі жүйесінде қандай олқылықтар бар? Астана халықаралық қаржы орталығының Құқық академиясы осы мәселелерді жояла ма? Жалпы, заңгерлік білім берудің болашағынан не күтеміз? Осы тақырыпта салиқалы сарапшылармен талқылаймыз. Спикерлер бізбен скайп арқылы байланысқа шығып тұр. Олар бәрі-бірі халықаралық заң білімін беру ұйымының басқарушы директоры Сара Хэтчинсон және LexisNexis компаниясының таяу шығыстағы баспа бөлімінің жетекшісі Хусейн Хади. Сара ханым мен Хусейн мырза бізбен байланысқа шығып тұр. Әуелі уақыт тауып сұхбат беруге келіскен дерңізге алғыс айтамын. Өздеріңіз байқап отырғандай, бүгін біздің тақырыбымыз әлемдік, соның ішінде Астана халықаралық қаржы орталығының құқықтық жүйесіне, жалпы заңның білім беру жүйесіне арнап отырмыз. Алғашқы сұрақ, Сара ханым, өзіңізге арналады. Астана халықаралық қаржы орталығының заңы ақш және Ұлыбританияның қаржы юрисдикцияларымен қалай байланысады? The importance of the AIFC and its the AIFC law is that it creates business certainty. Ахқо құзыретімен жалпы ахқо туралы айтар болсам, бұл Қазақстанда бизнеспен айналсам деушілерге сенімдігі алатады. Ағылшын жалпы құқында халықаралық заңнамалар жүйесінде бүкіл әлем мойындаған құқықтық нормативтердің барлығын біріктірген. And that is, of course, the common objective across the English legal system and many common law jurisdictions, and now in common with the AIFC. It's the ability to deal. Оған толығымен сенуге болады және қауіпсіздік қамтамасыз етілген. Сондықтан ахқоның дұрыс қалыптастырған заңнамалар топтамасының арқасында Қазақстанда бизнеспен айналсам, кәсібін осылмен байланыстырам деушілер болса, сенімді қадам жасай алады. Certainty and for our clients to be able to be secure in doing business within Kazakhstan. Осы орайда арамызда LexisNexis компаниясының баспа бөлімінің жетекшісі бар екен, естеріңізге салайын. Хусейн мырза, LexisNexis және сіздің осы ұйымдағы рөліңіз туралы айтып берсеңіз. Your organization that is fundamentally committed to promoting and advancing the rule of law. We feel strongly that everyone should be equal before the law and everyone should have equal access to justice. We support that initiative by enabling publication and transparency of laws. Біздің мекеме бизнеске арналған ақпараттық және аналитикалық шешімдердің ғаламдық жеткізушісі. Біз әр адам заң алдында бірдей және кез келген істе әділетті шешім қабылдануы керек деп есептейміз. Сондықтан әр азаматтың заң саласында сауатты болуына бар үлесімізді қосуға тырысамыз. Through the work we do with governments, universities, and other stakeholders around the world. So for us at LexisNexis, we partner with a lot of institutions at a government level, at a university sector level. Негізгі ресурстарымыз құқықтық ақпарат базасы және жаңалықтар мен іскери ақпарат. LexisNexis үкімет органдарымен, жоғары оқу орындарымен және заң саласындағы біраз ұйымдармен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейді. Себебі әрбір заң нормативі бойынша тиесілі шынайы ақпарат алу үшін деректі тұтынушыға жеткізбес бұрын оны елеуіштен әбден өткізіп аламыз. Мәліметтер базасында ақш, Ұлыбритания, Еуроодақ елдері, Азия елдері мен Африка елдерінің негізгі құқықтық құжаттары және түрлі құқықтық көздерден алынған материалдар бар. Provide training as well. So I'm head of Middle East publishing at LexisNexis based in Dubai. I'm a lecturer with the Dubai government of with the government of Dubai legal affairs department. I'm also a lecturer with the Мен болсам таяу шығыс баспасының басшысымын. Нормативтік жаңалықтарға іс жүргізу құқығына және практикалық басшылыққа онлайн қол жетімділікті қамтамасыз етуге жауаптымын. Және осы тақырыптар төңірегінде тренингтер жүргіземін. Айта кету керек, оқыту жүйесі LexisNexis-тің басты міндеттерінің бірі арнайы онлайн курстар, вебинарлар мен ашық сабақтар, тіпті бір адамға арналған сабақтар бар. The thing I teach is measuring and demonstrating value within in-house legal teams.
and also using legal technology to be more efficient in our day-to-day work. So education is a fundamental arm of LexisNexis, whether it's doing training, webinars, and also one-to-one sessions with people. Сара ханым, ТМД және Ресейдің дамушы динамикалық заңды нарығында Астана халықаралық қаржы орталығының заңгерлері мен басқа да мүдделі тараптарда қамтамасыз етуде мына бәрі-бірі қандай рөл атқарады, қандай маңызы бар? That's a great question, and the answer is that we're very keen to collaborate with the AIFC through the Academy of Law. Біз Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясымен жұмыс істеп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Біздің негізгі мақсатымыз жергілікті заңгерлердің халықаралық деңгейдегі біліктілігін арттыру және насихаттау. To have an international mindset and potentially to gain dual qualification, whether it be in a common law jurisdiction. Жалпы құқық пен азаматтық құқық төңірегіндегі кәсіби біліктіліктерінің деңгейін көтеру. Бір сөзбен айтқанда, біз жергілікті заңгерлерді халықаралық деңгейде ойлауға, кез келген іске бір жақты емес, әлдеқайда ауқымды қарауға үйрету. The best of the world's legal education and to share that know-how and that international mindset. With Kazakh lawyers. Енді бәрімізге аян, білім беру жүйесі қазір айтарлықтай өзгерді. Хусейн Мырза, заңгерлік білім беру болашақта қалай дамиды? Осы орайда біздің, яғни Астана халықаралық қаржы орталығы бұл процеске қосар үлесі қандай? I think we're going to see a shift towards more practical and soft skills. So, for example, it's not enough to understand the process, the methodology. You need to understand, you need to have emotional intelligence. Білім беру жүйесі айтарлықтай өзгерістерге ұшырауда. Жай ғана теория тұрғысынан заңды білу, құқықты қорғай алу аздық етеді. Адамдармен қарым-қатынас құру, эмоциялық интеллекті қолдану мен құқықтық дизайн бойынша жұмыс жасауға мән беру керек. Our contracts, so I think skills of the future will include emotional intelligence, design thinking, commercial awareness. How can I make sure that I understand my client's industry so that I'm in a position to give them a... Оқушыларға сабақ берерде мен клиенттермен байланысты презентациямда қалай дұрыс жеткізе аламын деген сұрақ та ойымызда болуы керек. Клиенттің жағдайын толығымен түсініп, оған қалай ғана барынша дұрыс шешім тауып бере аламын деген көзқарас болуы керек. Болашақтың заңгерлері коммерциялық көзқарасы мықты дамыған, креативті және жан-жақты ойланатын, стратегиялық қауіптерді тез арада байқайтын және эмоциялық интеллекті тиімді қолдана алатын жастар болуы керек. And I think the AIC is very good at this because they're actually really focusing on particular industry sectors. They're focusing on those practical soft skills, whether it's providing case studies, whether it's providing live examples. That's very important. Меніңше, АХКО болашақтың білікті мамандарын дайындауда тындырымды істер жасап, дұрыс бағытта жүріп келе жатыр. For the future generation of lawyers, they need to be commercially aware. They need to be creative in their thinking and their problem solving, and they need to have emotional intelligence as well as competency with legal technology. So I think that's the way education is changing, and I think the AIFC is doing a great job in encouraging that. Yeah, заңгерлік білім берудің болашағы да маңызды болып тұр. Сара ханым, сіздің ойыңызша заңгер білім беру орындары аумалы төкпелі уақытта студенттерге арналған оқу жоспарын дайындай ала ма? Well, I think the first thing we've all got to recognize in these challenging times is that. Менің ойымша, біріншіден, қазіргі аумалы төкпелі кезеңде, әсіресе соңғы 3-4 ай ішінде заңгерлік қызмет көрсетудің барлық түрі онлайн көрсетіліп жатқанын байқадық. Бұны мен заңгерлік саладағы алапат өзгеріс деп есептемеймін. Алайда жұмысымыз осы бағытта қарқынды дами беретініне кәміл сенем. And I don't see that changing. I think that's going to increase all the time. We now have negotiations taking a place online, all forms of communication online. Қазір түрлі келіссөздер, жалпы алғанда коммуникацияның барлық түрі онлайн өтіп жатыр. Тіпті сот отырыстары да онлайн форматта. Also develop skills in an online environment. So for the future of legal education, сондықтан біз заңгерлер осы заман талабына төселіп, соған сай жұмыс істеуге және техника дамыған заманда цифрлық технологияның бүкіл мүмкіндіктерін барынша тиімді әрі уақытылы игеріп, мүлтіксіз қызметке үнемі сақадай сай болуымыз керек. In bridging the gap from university
Ал заңгерлерді оқыту жүйесіне келетін болсақ, өзіміз оқыған, көзіміз үйренген аудиторияларда өтетін лекция, сабақ беру жүйесі тоқтап қалуы әбден мүмкін. Оқу процесі толығымен онлайн жүйеге көшет деп ойлайым. And therefore the future of legal education becoming much broader than just about the law. Енді Хусейн Мырза, заңгерлік мамандық елдің жетістікке жетуін қамтамасыз ететін негізгі факторлардың бірі екені бәрімізге белгілі. Астана халықаралық қаржы орталығының заңгерлік білім берудің дамуына үлесін қосып жатыр ма? Қалай ойлайсыз? Absolutely. I think at the end of the day, when it comes to global commerce, if we want to be seen as facilitating investment or a gateway to different jurisdictions, we need to be focusing on specific sectors. So if you're looking at the AIFC, for example, the AIFC is putting a strong focus on... Әрине, заңгер мамандығын дамыту үшін және коммерциялық тұрғыдан тиімді шешім қабылдау мақсатында заңды құқықтық бағытта дербес тақырыптарға мән берген жөн. АХКО негізгі тақырыбы – дауларды шешу. Бұл өте дұрыс бағыт. Себебі осындай бір ғана тақырыпта терен бойлау арқылы халықаралық деңгейдегі инвесторларды да тартуға мүмкіндік туындайды. To attract investors and guide them through different jurisdictions. So I don't just see the AIFC as providing a gateway to Kazakhstan. The AIFC will provide a gateway to the wider region. And one of the things that makes Kazakhstan different, it's a civil law jurisdiction, but it's embracing common law principles with the AIFC court. Сонымен қатар, АХКО исламдық қаржыландыру саласында жасап жатқан жұмыстарын айтып өтпеу мүмкін емес. Осындай жекелеген тақырыптар бойынша тереңнен сауат ашу, құқықтық білімді одан әрі жетілдіруге ықпал етеді деп есептеймін. And it's bringing together experts from all over the world. So that way we're incubating, we're bringing together best practice from multiple jurisdictions, and that's certainly going to help. And I would highlight Islamic finance, arbitration, construction, infrastructure. These are key areas where the AIFC can really foster that exchange of best practice. Осы тұста, Сара ханым, Орталық Азиядағы заңгерлер мен студенттер Барбери Групптың Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясымен бірлесе ұсынып отырған мүмкіндіктерге қалай қол жеткізе алады? Соны нақтылап айта кетсеңіз. We're delighted to be in collaboration with the Academy of Law at the AIFC. Барбери Групппен АХКО-ның құқық академиясымен бірлесе ұсынып отырған барлық жобалары жайлы АХКО-ның сайтынан табаласыз. Сонымен қоса Барбери Групптың ресми сайтында да біраз ақпар бар. Жоспарға сәйкес, әрі пандемия жағдайын ескере заңгерлерге арналған вебинарлар мен онлайн басқосулар жоспарда бар. Academy of Law website. We will be running webinars, which will inform your lawyers in terms of how the Academy of Law is partnering with Barbary. Осы орайда менің берер кеңесім, Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясы мен Барбари Групптың сайттары мен әлеуметтік желідегі парақшаларын тексеріп отырыңыздар. Сол жерден барлық жергілікті заңгерлерге қажетті құнды ақпаратты табаласыздар. Осы ретте айта кетейін, құқық академиясының ұсынып отырған оқу бағдарламалары аймақта таптырмас жобалар болып келеді. Сондықтан болашақ және тәжірибесі бар құқықтанушылар, заңгерлер, нотариустар, адвокаттар академияның даярлаушы курстарынан өтіп, білімі мен біліктілігін шыңдай алады. I think the importance of access is very important to many Kazakh people, and I understand that there are... Меніңше, Қазақстанның болашақ заңгерлері үшін аталмыш сала бойынша қосымша білім алу немесе біліктілігін арттырудың қолжетімді болуы өте маңызды. Сіздерде болашағын құқық саласымен байланыстырып, жоғары оқу орнында білім алып жатқан жастардың көп екенін білем. Заманауи технологияның қарқынды дамуы мен қазіргі пандемия жағдайында онлайн режимде оқыту жүйесі де білім алудың қол жетімділігін арттырады деп есептеймін. Yes, so what we're doing is we're providing programs through the Academy of Law. All of our courses are developed online, so we have an online legal education program. Қазір Барбари Групп құқық академиясымен бірлесе бірқатар бағдарламаларды жүзеге асыру бойынша жұмыс істеп келеді. Қазір жұмыстың барлығы онлайн түрде жүзеге асып жатқанын ескерсек, біздің курстарда дәл осы онлайн форматта тәмамдаған қазақ заңгерлері бар. That you have expertise across an international jurisdictions. Мені тағы да бір сұрақ маңызылап тұрғанда, Хусейн Мырза, өзіңізге арналады. 2020 жылы заңгерліктегі өзгерістер 10 жылдығы деп айталасыз ба?
я болса, неліктен деген сұрақ туындайды. Сіздің пікірше, заңгерлік білім беру қандай болу керек? Қазір осы сала дағдарысты бастан кешіріп жатыр деп айталамыз ба? The Law Society of England Wales, the American Bar Association, the International Bar Association, they're all trying to foster a sense that lawyers need to be more... Шынымды айтсам, жыл сайын біз бір мәселелерді шешуге тырысып келеміз. Заңгерлердің оқуында практикалық тұстың алар орны ерекше. Технологияның тез дамуына байланысты заңгерлер де ешкімнен қалып қоймай, құқықтық технология құралдарын тиімді пайдалануға машықтанулары керек. In 2013, he came up with a very interesting initiative. He came up with a technology competency test. So any law firm that wanted to win business with Kia. Бір қызық мысалды айтып өтейін. 2013 жылы Kia қызықты бастаманы қолға алып, техникалық құзыреттілік тестін ұйымдастырды. Kia-ға қатысы бар кез келген бизнес өкілі осы тестті тапсыру мүмкіндігіне ие болды. PDF форматты конверттеу, Microsoft Outlook-ты қолдану, Microsoft Word-ты түрлендіру сияқты қарапайым ғана тапсырмаларды орындау керек болды. Ең қызығы осы тестті тапсырған 10 заңгердің 9-ы дұрыс жауап бере алмай, аталмыш сынақ өте алмай қалды. Бұл заңгерлер арасындағы үлкен мәселе. Is that law firms that do not embrace technology, that cannot demonstrate to their clients that they do things in the most efficient way, those law firms will struggle in the future. Because clients are looking for value. Технологияның дамуы мен оны тиімді қолдану заңгерлерді онша қызықтыра бермейді. Алайда 2020 жыл көп нәрсені өзгертті. Коронавирустың арқасында қашықтықтан жұмыс істеуге тура келді. Сондықтан заңгерлер де жаңа технологияларды қолданып, Zoom, Cloud сияқты қосымшаларды белсенді пайдалануға міндетті болып қалды. Өйткені басқа амал жоқ. Негізі мұндай өзгеріс тек карантин арқасында ғана емес. Сонымен қатар бұл клиенттердің талабы тез шешім қабылдауға көмек алу, қашықтықтан тез арада жауап беру. Сондықтан заңгерлер жаңа технологияларды барынша тиімді күнделікті жұмыста пайдаланулары керек деп есептеймін. For chance have a legal technology graduate recruitment scheme. A lot of universities are now teaching legal technology as a fundamental part of the course. So I would say legal tech skills are very important, but it's not to forget commercial awareness, legal design, creative thinking, and also management consultancy methodology. So you know, how can we work with operational experts, innovation experts to re-engineer our processes. But fundamentally, what comes at the heart of this is being client-centric. If lawyers are client-centric, if they put the client... Сондықтан, заңгерлерге білім беру жүйесінде жаңа технологиялардың қыр-сырын үйрету өте маңызды. Бірақ осының бәрінен де маңызды нәрсе, жетістікке жету үшін заңгер бірінші орынға тек қана клиентті қоюы керек. Оның бар қажеттілігін толығымен қамтамасыз ете алатын заңгер ғана шынымен керемет жетістікке қол жеткізе алады. If lawyers are client-centric, if they put the client at the heart of everything they do, then they will succeed. And that's where I'd like to see legal education change. How can we better serve the client? That's fundamentally where we need to be thinking. Бұл серіктестік заңгерлердің көп юрисдикциялы заңдармен жұмыс істеуін қалай қамтамасыз етеді? The interesting thing about the partnership between Barbary and the Academy of Law is, of course, first of all, that our programs are available to international lawyers of all jurisdictions. Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясы мен Барбари Групптың серіктестігі негізінде заң жүйесінің кез келген саласында қызмет ететін халықаралық деңгейдегі заңгерлерге арналған бағдарламалар бар. Айта кетейін, бұл бағдарламалардың барлығы ағылшын тілінде. In English, and the negotiations and discussions regarding those contracts will take place in English. And so again, that is how one way in which our programs, because they are conducted in English, they will help improve. Себебі ағылшын заң жүйесінің халықаралық тілі. Кез келген халықаралық келіссөздер, келісімшарттардың барлығы ағылшын тілінде жазылады. Ал құжаттар төңірегіндегі барлық транзакция, қала берді дискуссия ағылшын тілінде жүргізіледі. Осының барлығын ескерсек, жобаға қатысушылар кәсіби деңгейдегі ағылшын тілін одан әрі жетілдіруіне болады. Have a grasp of both the common law and the civil law legal principles. We are, of course, focused very heavily on the important legal skills of advocacy, writing and drafting.
Сонымен қатар, жалпы заңнамалар төңірегінде жұмыс істейтін заңгерлерге азаматтық құқықтың негіздерін оқыту да қолға алынған. Өйткені халықаралық деңгейдегі заңгерлердің азаматтық құқықты да жалпы заңнамалардың нормативтік принциптерін де білгені абзал. Бұдан бөлек адвокаттық жүйе, заң жүйесінде ресми хаттарға жауап беру, коммуникацияны қалай дұрыс құру керек деген сияқты тақырыптарда арнайы сабақтар жүргіземіз. Legal skills of advocacy, writing and drafting, communication skills, and the partnership will bring training and development in those very important legal skills. Mm-hmm. Сіздің пікіріңізше, заңгерлік білім берудің дәстүрлі моделінде қандай олқылықтар бар? Және біздің орталықтың құқық академиясы осы мәселелерді жоя ала ма? I think the Academy of Law has got a very important role to play in bridging the gap. Менің ойымша, Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясы университетте алған білім мен жұмыс істеу барысында туындаған мәселелерді шешуде жақсы көпір іспеттес. But of course, when you're in practice, what's important is mergers and acquisitions, commercial contracts. Жоғары оқу орнында оқып жүргенде студенттер көптеген заңдар мен нормативтік құқықтық актілер мен және заңдардың стратегиясымен танысады. Алайда жұмыс барысында коммерциялық контракт дайындау, мүліктік және интеллектуалдық құқық, клиентпен дұрыс коммерциялық қарым-қатынас құру сынды маңызды, бірақ бұған дейін теорияда кездеспеген жағдайлармен танысады. Меніңше осындай олқылықтарды жоюда құқық академиясының рөлі ерекше. Kazakh universities. There are a great many initiatives and important projects that are ongoing. Жалпы Қазақстан университеттерінде заңгерлерді оқытуға үлкен көңіл бөлініп жатқанын естігенде және қандай нақты жұмыстар атқарылып жатқанын көргенде біраз таңғалғаным бар. To modernize legal education in Kazakhstan. Себебі сіздің елде аталмыш саланы дамыту мақсатында маңызды жобалар мен ауқымды бастамалар қолға алынған екен. The best of the international legal education experiences and programs and training. Бір ғана мысал ретінде келтірейін, Астана халықаралық қаржы орталығының құқық академиясы халықаралық деңгейдегі кәсіби мамандардың біліктілігін жергілікті сұранысқа сәйкестендіріп, тренингтер, курстар арқылы жергілікті заңгерлердің біліктілігін арттыруға ден қойған. A very large number of people studying law at university. Меніңше, Қазақстанның болашақ заңгерлері үшін аталмыш сала бойынша қосымша білім алу немесе біліктілігін арттырудың қолжетімді болуы өте маңызды. Сіздерде болашағын құқық саласымен байланыстырып, жоғары оқу орнында білім алып жатқан жастардың көп екенін білем. Заманауи технологияның қарқынды дамуы мен қазіргі пандемия жағдайында онлайн режимде оқыту жүйесі де білім алудың қолжетімділігін арттырады деп есептеймін. The Academy of Law is a very interesting opportunity for us to develop partnerships and collaboration. We have to recognize that, you know, we have common law systems, we have civil law systems. Бірінші олқылық, біз жаһанданған әлемде өмір сүріп жатқанымызды ұмытпағанымыз жөн. Білім берудің дәстүрлі үлгісінде тек заңнамаларды талдауға көп мән беріледі. Заңнамалардан бөлек ортақ нормативтер мен азаматтық құқықтың да бар екенін, оларды да оқыту керек екенін естен шығармау керек. Осыған қатысты АХКО заң академиясы жақсы жұмыс жасап жатыр деп айта аламын. Екіншіден, ғаламдық деңгейде ойланатын жоғары санаттағы заңгерлерді дайындауға ұмтылуымыз керек. Ол үшін түрлі салада заңгер болып жұмыс істеген әртүрлі тәжірибесі бар мамандардан тәлім алуға тырысу керек. Осы жағынан да АХКО жақсы нәтижелер көрсетіп келеді. Үшінші олқылық, заңгерлерге білім беруде біз құрғақ мәтінмен ғана жұмыс істейміз. Негізінде бұл үлкен қателік. Себебі кез келген заңды түсіну үшін, керекті жерде тиімді қолдану үшін мәселеге тұтынушы тарапынан қараған жөн. Бізге келіп тұрған клиенттің мәселесін шешу үшін сол клиент тарапынан ойланып, оның жағдайына толығымен енуіміз керек. Мәселемен келген кез келген клиентке заңгерден керегі тез шешім. Артық сөзбен құр заңнамаларды білгеннен ешқандай пайда жоқ. Сонымен қатар құқықтық жаңа технологияларды қолдануға тез үйренуге бейім болуы шарт. Осы мен айтып кеткен олқылықтардың бәріне қатысты АХКО нақты қадамдар жасап, өсіп келе жатқан заңгерлерге дұрыс бағытта дәріс беріп жатыр деп есептеймін. So as lawyers, we have to be familiar with using legal technology to give our clients better value.
Түсінікті, Сара ханым, Хусейн Мырза, түшімді ойларыңызға алғыс айтамын. Әуелі уақыт тауып, сұхбат беруге келіскендеріңізге де алғысым шексіз. Құрметті көрермен, бүгінгі тақырыпты біз өздеріңізге түсінікті болар. Құқықтық білім және жалпы заңгерлер қай салада жұмыс істегісі келеді деген сұраққа жауап іздеуге тырыстық. Осы орайда бізге өздерінің пікірлерін білдірген Барбери халықаралық заң білімін беру ұйымының басқарушы директоры Сара Хатчинсон және LexisNexis компаниясының таяу шығыстағы баспа бөлімінің жетекшісі Хусейн Хади. Сіздерге тағы да алғыс айтамын. Сөз соңында айта кетейін, Барбери бүкіл әлем бойынша 1 миллионнан астам заңгерге емтихан тапсыруға көмектесті. Аталған ұйым жоғары оқу орындары мен заң кәсіп орындарына арналған оңтайлы шешімдерінің толық жиынтығын ұсынады. Оларға ақштаға емтихандарға дайындық, оқу бағдарламасы, халықаралық біліктіліктерге дайындық, бағдарламаларды онлайн басқару және кәсіби даму кіреді. Бүгінгі айтарымыз осы. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше күн жақсы.